Бүгін керлинг бойынша 28-ші қысқа универсиада ойындарының салтанатта ашылу рәсімі өтті. Бұл спорт түрінен 20 құрама бақ сынайды. Оның ішінде біздің де ұлттық құрамада бар. Сырт елден келген меймандар спорт нысандарымыздың ерекшелігін, еріктілеріміздің қонақ жайлығын айрықша ескеріп өтті. Девочки играют 1-2 года. Қыздарымыздың бұл спорт түрімен шұғылданғандарына көп бола қойған жоқ. Ал жігіттеріміз 5-6 жылдан бері ұлттық құрамада дайындалып жүр. Ерлер керлингі әйелдеркіне қарағанда әлдеқайда мықты деп айталамын. Әрине, қос команданың да жақсы көрсеткіштерге жетуін қалаймыз. Сенімдеріңізді ақтаймыз деп ойлаймын. Ойында алғашқылардың бірі болып Швеция мен Швейцария әйелдер құрамасы бастап берді. Швейцария құрамасы 6-7 есебімен жеңіске жетті. Қазақстанның әйелдер құрамасы Германиядан 2-13 есебімен, ал ерлер құрамасы 7-1 есебімен жеңіліс тапты. Біздің ұлттық құраманың бүгінге соңғы ойына Ұлыбритания командасымен өтті.